Ал Петропавлда араға бір апта салмай бензин бағасы тағы да қымбаттады. Қазір АИ-92-нің литрі 185 тенге, ал АИ-95 201 тенге тұрады. Бүгін таңертең кейбір бекеттерге осындай бағалар қойылды. Қаладағы қалған үш оператор бағаны өзгерткен жоқ. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі департаментінің мамандары бағаның негізсіз қымбаттағанын анықтаған болатын. Кәсіпорындарға тиісті хабарландыру жасалып, жанар жағармай 170 теңгеге дейін арзандаған, бірақ ұзаққа бармады. Бензиннің тағы да қымбаттағанына таң қалмаймын. Өткен апта барып келдім. Елорданың өзінде арзан.